менде дейтін грамматика мен сөйлеу жағынан аздап қиындықтар бар да, бірақ түсіну жағынан ешқандай проблема жоқ, түсінем орысша. Соны окончание жаңағы нелеріне келгенде кішкене тұрып қаламыз да. Жасым 29-да. Сол нөлден бастау керек, вообще кім түсінбеймін мен. Айта алмаймын да, түсінбеймін де. Сол басым память нашарлап қалған. Бәрін ұмытып қалғанмын вообще. Нөлден бастау керек. Оны қатырам киноны, нені түсінемін ғой оны. Ана ол жерде просто нелер не деді ғой, былай нелерді дұрыс білмеймін, қыздармен сөйлескен кезде, отырған кезде ыңғайсыз, ауылдан кеше келген адам болсам. Жазғанда қате жазам, смс жазғанда. Но сосын сөйлескенде акцент бар менде страшный. Я сол ойымды жеткізе алмаймын. По-любому орыстарға қазақша сөйлеймін. Ойымды жеткізе алмаймын. Ерұттарды да түсінбеймін. Саламатсыз ба? Көбінесе менде окончанияларынан и предложение дұрыс. Дұрыс сұрақ қоймаймын ба, дұрыс қарай алмаймын ба, или дұрыс окончаниесі дұрыс болмайды иногда. Разговорныйда онша қиналмаймын, жеткізесің ғой, не болып, ұялып қалып, не қысылып қалатын сөйлеймін. Көбінесе грамматикада нетем, дұрыс жаздым ба, окончание, оа дегендерді ше. Қате жаздым ба, дұрыс жаздым ба деп ойланып тұрамын, кейде дұрыс жазған нәрсені қате қылып тастаймын. Көбінесе жазудан. Барлық жағынан ғой, сөйлеу жағынан, жазу жағынан, айту жағынан. Білмеймін неге екен.